Аламанат партиясы фракциясының мүшелері Ерлан Сайыров пен Ұлықбек Тұмашинов Шығыс Қазақстан облысына барып, тұрғындарды мазалаған түйткілдермен танысты. Шеманайха ауданының халқы шұрық тесік жол және интернет байланыстың баяулығы, тағы жұмыссыздық сияқты мәселелерді көтерді. Депутат Ерлан Сайыров жоғарыда айтылған барлық шағымның ескерілетінін айтып, ауданда әлеуметтік экономикалық жобалар қолға алынғанын тілге тиек етті. Ауданда әлеуметтік экономикалық жобалар үшін асып жатыр. Кіші бизнес саласында агросекторда үлкен-үлкен жобалар үшін асып жатыр. Біз жаңа ғана міне бұл сауын сиырлардың фермасы осы Аманат партиясының бағдарламасының нәтижесінде салынған. Бұл жерде сауын сүттер Өскемен қаласына жетеді және 300-ден астам адамды жұмыспен қамтып отыр.